Ал, сәлем. Мен мынандай қазір GPT-ден басқа бір сөзімді айтып кетіп едім. қазір GPT-ден басқа мынандай жасанды интеллект сайттарында қазақша түсінуі тиіс деген бір сөздерді айтып кетіп едім. Соны бір қазір тексерейін деп сол сурет салатын бір Leonardo нүкте AI деген сондай сайтқа келіп, енді соны қазақша жазып көреміз. Енді міне қазақ ертегі деп батыр атқа мініп шауып бара жатқан суреті деп қояйық. Generate деген шығару деген сөз. Енді соны басып көрейік. Міне, не де болса да қазақша түсіне ме, түсінбей ме, енді 90 тілде түсіну тиіс деген сондай бір әңгімелер бар. Соны қазір мен салдым. Көрейік не істер екен. Міне бізге бір қайдағы біреулердің суреттер неде тақпа пәлема сол жерде отырған адамның суреттері мүмкін түсінбеген шығар. Енді қазір жазып көрейік. Не деп жазамыз, енді ағылшынша жазайық. Міне, егер мынаяқта біз неге барайық, міне қазақша жазайық, содан кейін ағылшыншаға өзінен өзі тез аударып береді. Сөйтіп жаңағына не дедік? Ағылшын орысша болып кетті, енді қазақша. Ал енді қазақ ертегілеріндегі батыр аттың үстінде енді суреті деп қысқашалап жазып жіберейік. Суреті. Міне, picture of a hero from Kazakh fairy tales on a horse деп ағылшынша жазған екен. Соны біз көшіріп алдық. Көшіріп алып жаңағы Леонардоға барамыз. Міне Леонардо дейді. Соған салдық. Ал енді сен қазақша түсінбесең де ағылшыншаға салып бердік. Ал салып берші бізге. Picture of a hero from Kazakh fairy tales on a horse деп жаздық. Енді қазір мына жақта процесс жүріп жатыр. Міне қазір бізге бұл қазақша түсінбейді екен, сондықтан міне салып берді бізге. Міне салып берді. Бірақ дегенмен астында қалыпты анау не? Копи дейді, копи. Неше түрлі салып берді.
Енді қазір бұны көшіріп алуым керек менің, содан кейін нетем ғой енді. Міне жақта download image дейді. Салдық. Мына бәрін сала беректі енді, батырлар ғой енді. Шал болсын. Бұл енді бұлар салып жатыр шынымен жаңағы. Міне. Мына жақта алдындағы суретті әйтеуір түсінбесе де нетіпті. Енді мынаны generate motion video дейді. То есть мынаны қимылдататындай бейне шығарып бер дейді. Бұл жаңадан шыққан опциялардың бірі, сондықтан так, енді сөйтіп неттік қой енді, салып алдық және шығарып алдық. Енді не істейміз? Мен өстіп жаңағы мынау қазақшадан ағылшыншаға Google Translate арқылы, содан кейін мынауын көшіріп алып, жаңағы сен айтқан, мысалға өзіңнің ойыңды, қазақша айтқан ойыңды ағылшыншаға ауыстырдық. Ағылшынша сөздерді мынау app.leonardo.ai сайтына келдік. Содан кейін мына жерге саласын, содан кейін барып сурет өндіріп аласын осы сайттан. Енді бұл жерде бірден төртеуін салып береді екен. Енді бұл қазақ па, кім екен, енді қазір бір тексеруден өткіземіз. Бұлайша бір ертегілердің несі сияқты кейіптеріне ұқсайды енді. Енді дәлме-дәл енді адамдар деген мынау қазіргі жаңағы қазіргі заманауи Қазақстанның жаңағы мынау шапандары болатына жаңағыдай қошқар мүйіз ба, сондай бір ой өрнектер салынған, немесе оның бәрі Қытайда, немесе мынау Қырғызстанда, сол жақта үлкен мәшинелерде суреттер салып айдай береді ғой, ондай ой өрнекті. Сондықтан ол біздің қазіргі жалпы сондай қазақтың өрнек сияқты болғанымен, кезінде мысалы орта ғасырларда ол кім қарап жатыр? Бірақ оның өзі де мысалға әр халық өзінің бір хат жазған сияқты нәрсесі ғой. Мысалға сен бір киім кисең, жағасында осындай тайпа осындай деп жазып жіберсең, мысалға сен сырт көзден басқа біреулер таниды ғой. Енді өз тайпаңның адамдары. Ал өз тайпаң болмаса, сондықтан ол өзі сондай бір не болу мүмкін да, бүйтіп қарасаң. Мейлі. Осымен әзірше тоқтата тұрайын мен бұл жазуымды.